Бүгін Қазақстанда футбол маусымы аяқталады. Оралдың ақжайығымен оңтүстік Қазақстан облысының Мақтаарал командасы премьер-лигада ойнауға мүмкіндік беретін жолдаманы сарапқа салады. Биыл асыға алшы түскен Астана Еуропа лигасының екінші турын өткізеді. Ал ел ішіндегі биылғы бәсекенің соңғы ойынын біздің түсіру тобы да тамашалап жатыр. Амангелді, қайырлы кеш, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы кеш, мөлдір, ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Ойын өтіп жатыр. Ойын болғанда қандай? Бұл өтпелі кезең. Яғни премьер-лигада 14-ші орын алған Ақжайық пен бірінші топта 4-ші орынға табан тіреген Мақтаарал арасындағы кездесу. Екеуінің терезесі тең емес деушілер бар, бірақ осы матчта ұйымдастырушылар ол заң ереже кейбір мәселелерде терезесін теңестірген сияқты. Мысалы үшін Ақжайық та бүгін алаңға 3 қана легионер шығарылады. Яғни көбіне жергілікті ойыншыларға басымдылық береді. Ал енді өтпелі кезеңнің өзі туралы айтатын болсақ, Ақжайық кезінде қатысқан, оқжетпеспен ойнаған болатын. Сол сияқты былтыр мысалы үшін Алтай Таразды ұтқан болатын. Қазір өздеріңіз көріп отырсыздар, міне Қызыл Жейдеде ол Ақжайық командасы, Көгала Жейдеде оңтүстік Қазақстан облысының командасы, Мақтаарал ауданының. Жалпы біздің тарихта аудан командасының премьер лигаға жолдама алған кезі болған. Мысалы ол Алматы облысының Іле Сәулеті, Бауыржан Сәлімбай басқарып тұрған жылдары. Іле Сәулетте бұндай өтпелі кезең емес, бірінші топта топ жарып жоғарғы сынның бәйгесіне қатыспақшы болған. Алайда қаржы тапшылығына байланысты өкінішке орай ол жоспар жүзеге аспады. Матч жаңа ғана басталды, өтіп жатыр, ал қорытындысын келесі жаңалықтарда хабарлайтын боламыз. Мөлдір, рахмет, Амангелді. Бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Амангелді Сейітхан болатын.